жоқ сен жаным. Барыңмен бағалашы мені бағым. Серігім сен болмасам қасымда тек. Мен мұндай махаббатты не қыламын. Жас жүрегім орнынан қозғалмаған. Сен үшін мәні бөлек сөз тарнаған. Әр таңым сен ойлаумен атып жатыр. Гауһарым жүзіктесің көз арбаған. Ай сұлуым, жан сұлуым, бер жылуым сезімнің. Ай сұлуым, мен аңсаған, келем саған. Саған қарағанда жұлдызға қол жеткізу оңай шығар. Ай сұлуым, жан сұлуым, бер жылуым сезімнің. Ай сұлуым, мен аңсаған, келем саған. Құрметті көрермен қауым, таң шолпан бағдарламасында сіздер үшін ән салған Жанғали Әбішев. Рахмет. Жанғали, таң атпай адамды ғашық қылдыңыз ғой дауысыңызға. Расында да, Гүлназ, сіздің әніңізді тыңдап, тамсанып, тәнті болып отыр. Тамсанып, көптен бері әншілердің дауысына тамсанбап едім, керемет. Рахмет. Қош көрдік өзіңізді. Техникаңыз бәрі ерекше екен. Енді Айсұлуым деп аталатын керемет туындыларыңыздың бірі. Авторлар жайында бір екі ауыз айтып өтіңіз. Авторы енді өзімнің жерлесім. Шымкенттің ауылдың қарадымалақ жігіті Әлібек Алдамұратов деген сөзін жазған Бағдаулет Арыстан бауырым. Әннің сөзі, әуені, дауысы, техникасы бәрі бір керемет үйлескен дүние екен. Біраз болды ма бұл әннің шыққаны? Бір жыл болды. Бір жыл болды. Бір жыл болды, иә. Ал енді қазір саған иә деген әніміз өте бір танымал әндердің қатарына қосылып жатыр. Румын әні, қателеспесе. Шетелден ән алдыңыз, мен де елден қалмайын, көштен қалмайын деген ой болды ма? Қалай болды сонда? Жоқ, енді ол шыны керек. Жалпы енді тыңдаймыз ол жағы. Интернетте болсын жағы, YouTube неде болсын. Содан көп ән ұнайтын маған. Жағыдай мұнан жақсы екен деп жүрген кезде шығарып қоя беретін болды да. Анау шығарып қояды, мұнау болды, жаңағыда хит боп кетеді деген сияқты. Сонымен ылғи ұйықтап жүре беретін болдым жаңағы әндерді. Өзіме ұнайтын әндер. Сөйтіп осы әнді шыны керек екі жыл бұрын бір, екі жылдан да асып кеткен шығар, естіп ұнап қалды. Сөйтіп бір күн біреу жазады ғой деген оймен жүре бергем. Сөйтіп ешкім жазбады. Соны осы жақында бір ойландым, осын жазып көрейінші, не бұны не де болса да. Енді әрине ол сын айтып жатады ғой жаңағыдай. Ұрланған ән деп жатады, плагиат деп жатады. Енді ән ұнап тұр, енді амал жоқ жаздық деген сияқты. Дегенмен енді бұл әннен өзіңіз көп үміт күтетін сияқтысыз. Бейне клип түсіруде жоспарда бар көрінеді. Бейне баян ала қаласа осы айдың соңына қарай жаңағыдай шайындап жатырмыз басқа елге, бұйыртса ала қаласа деп айтайын. Жылы жаққа.
Жылы жаққа, өте жылы жаққа, иә. Сонымен осы Айсұлуыммен саған ия деген әнім екеуіне бірден. Сонда енді мүмкіндік болып тұр енді негізі жалпы. Бірақ енді иә, рахмет көп-көп. Сол енді Айсұлуымға былтырдан бір түсірем, әні міне деп жүргенше бір жыл өтіп кетті деген сияқты. Сонымен енді түсірейін деп жатқан осындай бір кішігірім жаңалықтарымыз бар. Енді сіз мынау Қазақстан дауысы жобасының финалына жеттіңіз, біраз жаңағы белеске жеттіңіз деп айтуға болады. Осыдан кейін сіздің шығармашылығыңызда бірден көтерілу дүмпу болды ма, әлде бұл жобаның айтарлықтай сіздің шығармашылығыңызға әсер болмады ма? Жалпы жобалар әншінің шығармашылығына қалай әсер етеді? Әрине оң жағынан әсер етеді. Өйткені әншінің ары қарай кейде бір ұмытып тастап кететін жобалар болуы мүмкін ба? Енді әрине біздегі негізі өкінішке орай көп жобаларды ары қарай жаңағыдай қолдамай жатады финалистерді. Содан ғой енді бізде де финалист болып елдің бәрі әйтеуір танып жатқаннан кейін барып ары қарай не істерін білмей қалатын кездер де болып қалды. Сондай менде шақтар болды. Ал кейін әрине уақыт өте біле бастадық. Не істеу керек, кімге бару керек. Жалпы өмірімде жобаға дейін бір ғана ән жаздырған екенмін. Содан жобадан кейін барып жаңағыдай ой болды. Өзімнің жеке шығармашылығыма көңіл бөлейін, жеке әндерім жазайын деп, оған дейінгі жаңағы байқаудың әндерін айтып жүрдік. Осы күнге дейін де айтып жүрміз, жаңағы той домалақ болсын барған кезде. Мен жалпы мамандығым опера әншісі болғаннан кейін, сол классикалық итальяндық әндер болсын, қазақтың халық әні болсын, соларды сұрап жатады жанды дауыста деп. Енді жалпы бұл эстрада деген қатар алып жүрген түрім ғой енді. Бүгінде енді біздің білуімізше сіздің жеке ән қоржыныңызда 10 шақты әніңіз бар, иә? Таза өзіңізге тиесілі. Бұл аз ба, көп пе? Аз деп ойлаймын. Өйткені өткенде бір ойланып, бір есептесем, бір жылына 2 ән шығарып тұрған мекем сондай болып тұр екен. Ол жобаға қатысқаныма бір 5 жылдың 5 жыл болды, иә. Өткенде осыдан бір 3-4 күн бұрын сол Қазақстан дауысының жеңімпазы болған жігіт Инстаграм парақшасын салып қойыпты. Дәл бүгін менің Қазақстан дауысы жобасын жеңімпаз болғаныма 5 жыл деп. Сөйтіп мен жаңағы әзіл деп жазып жүремін ғой. Менің ұшып кеткеніме 5 жыл болды. Рахмет, көп-көп әзілмен аяқталды. Әңгімеңіз әрдайым жүзіңізден күлкі кетпесін, шығармашылығыңыз тек қошеметке ие болып жүрсін. Біздің студиямызда қонақта болған әнші Жанғали Әбішев. Ұлттық арнадан ұзап кетпеңіздер. Ал қазір біз әртүрлі музыкалық аспаптардың дауысын айнытпай келтіретін Әділ Ахметжан жайындағы бейнекөріністі ұсынамыз.